Павлодарда ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері қамауға алынды. Олар жалған есеп айырысу құжаттарын дайындаумен айналысқан. Мемлекетке келтірілген шығын 2 миллиард теңге. Сол арқылы қызмет көрсету, тауарды қабылдау және жөнелту, жоспарланған жұмыстардың орындалғаны жөніндегі актілерді мемлекеттік органдарға тіркеген. Заңсыз операцияларды іске асыру мақсатында 17 кәсіпорын ашқан. Олардың жұмысы тек қағаз жүзінде көрсетілген. Сумме более 2 миллиардов тенге. 2 миллиард тенгеден астам мемлекет қоржынына түсуге тиісті қаржыны өз пайдаларына бұрып жіберген. Мамандандырылған тергеу соты күдіктілерді қамауға алу жөнінде шешім шығарды. Тергеу жалғасып жатыр.